Арма көрермен, телефирде Астана Таймс, студияда мен Бекболат Сатуов, сурда аудармашы Жанат Құттыбек қызы, бүгін көретіндеріңіз. Жүрегіне қайшы қадат, алматылық тәртіп сақшысы өзін-өзі неге айуандықпен өлтірді, суицидке не себеп? Жүк көлігімен жеңіл автокөлік соқтығыста, жол апатынан 6 адам қаза тапты. Қарсы бетке шыққан жүргізушінің неге ұйқысы қанбаған? Батыста сақалды құрылыс көп, 56 нысан уақытылы тапсырылмаған. Мемлекеттік органдар коррупцияға қарсы жұмыста формализмге жол бермек керек. Жүгенсіз мердігерді жазалауға әкімдіктің әлі жетпей ме? Алматы облысында полиция қызметкері өзіне өзі қол салды. Жаға ұстатарлық оқиға Балқаш ауданында болды. 31 жастағы тәртіп сақшысының мәйіті пәтерінен табылды. Кейбір деректерге сүйенсек, ер азамат жүрегіне қайшы қадаған. Алдын ала белгілі болғаны, марқұмның отбасында жанжал жиі болатын көрінеді. Қазіргі таңда сараптамалар жүргізіліп, іс суицидке жеткізу бабы бойынша тіркелді. Аталған дерек Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 105-ші бабының 1-ші бөлігі бойынша аудандық полицияда тіркелді. Қазіргі уақытта істің барлық мән-жайларын толық, жан-жақты және объективті тергеуді қамтамасыз ету үшін сараптамалық тексерулер тағайындалуымен барлық қажетті тергеу әрекеттері жүргізілуде. Жүк көлігімен жеңіл автокөлік соқтығыста. Алматы-Екатеринбург тас жолында орын алған жол апатынан 6 адам қаза тапты. Оқиға Ақсу Айулы кентінен 50 шақырымда жерде болған Volkswagen жеңіл автокөлігінің жүргізушісі қалғып кетіп, жолдың қарсы бетіне шыққан деген болжам айтылды. Соққының қаттылығы сонша оқиға салдарынан жеңіл көліктің жүргізушісі мен 5 жолаушысы тіл тартпастан көз жұмды. Ал жүк көлігінде жалғыз болған жүргізуші аман. Қазір оқиғаның мән-жайы тексеріліп жатыр. Жол көлік оқиғасы салдарынан оқиға орында Volkswagen Caravelle автокөлігінің жүргізушісі және оның 5 жолаушысы қаза болды. Құрметті көлік жүргізушілер, сіздерді жол ережесін қатаң сақтауға, жылдамдықтан тыс асырмауға, жолдың қарама-қарсы бағытына шықпауды сұраймыз. Көмек көрсетемін деп күдіктіге айнала жаздады. Астанада қарапайым тұрғын мен такси жүргізушісі ұрыға жәрдем берген үшін полицияға жауап берді. Белгісіз адам бөтеннің гаражынан тал түсте құны 800 мың теңге тұратын дөңгелектерді қолды еткен, ол ғимараттың есігін бұзып ашып, керегін өз мүлкінде еш саспастан қолына іліп кете барған. Көшеде кетіп бара жатқан азамат ұрыдан еш күмәнден бастан оның заттарын көлікке дейін көтерісіп барған. Жүкті көлігіне артқан такси жүргізушісі де көз алдына қылмыс болып жатқанын сезбепті. Олар құзырлы органдарға жауап алуға шақырды. Аталған факты бойынша Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 188-ші бабы бойынша сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізілуде. Ұрлыққа қатысы бар азамат кінәсін мойындап, оның Астана қаласында бұрын жасалған осыған ұқсас басқа да қылмыстарға қатысы бар жоғы анықталуда. Алматы облысында тұшулы Алтын Орда базарының экс-басшысы Эрмек Марқабаевқа қатысты сот процесі жүріп жатыр. Айыпталушының қорғаушылары бір ауыздан оны 5 айдан бері қамауда заң ұстап отырған айтады. Сот отырысына онлайн қатысқан Эрмек Марқабаев та өз кінәсін мойындамай отыр. Жақындары мен әріптестеріне дейді, айыпталушы жақын арада кепілмен босатылып үй қамаққа жіберілуі мүмкін бе? Әріптесім Мөлдір Жақан айтады. Действительно, я в тюрьме сижу не за что 5 месяцев. Я честно, добросовестно работал на рынке Алтын-Орда. Я к этим наркотическим веществам никакого отношения не имею. Эрмек Марқабаев маусым айында Алматы Бішкек тас жолында есірткімен ұсталып, оған қатысты қылмыстық кодекстің 296-ші бабы бойынша іс қозғалды. Бірақ айыпталушының қорғаушылары бұл істе заңға қайшылықтар көп екенін, тергеу амалдарына көңілдері толмайтынын жеткізді. Мәселен, сот наркологиялық сараптама тағайындау қаулысы заңға сәйкес күдікті ұсталған соң алғашқы 3 күнде емес 11 аптадан кейін ғана шыққан. Сондай-ақ Марқабаевты ұстау барысында қалтасына қасақана есірткіні салған сәтті көрген куәгерлерден сотқа дейінгі тергеу барысында жауап алынбағаны жөнінде айтылды. Следственный судья при применении данной меры пресечения Ермек Марқабаевты тергеу органдарынан жасырынуы мүмкін деген күдікпен тергеу изоляторында ұстап отыр. Қылмыстық қудалау органдарынан жасырынуы әрекетіне өз елігіндегі мүлікті сату фактісі, өзге елге жол жүру құжаттарын алу, тұрғылықты жер бойынша тіркеуден шығу, өзге елде тағы басқа кіреді. Тергеу органдары сот алдында мұндай дәлелдерді келтірмеді, сондықтан бұл санкция заңсыз.
Сонымен қатар қорғаушы Динара Жұбатова Марқабаевты қамауда ұстау санкциясының мерзімі 3-ші қазанда өтіп кеткенін айтады. Оны ұзарту немесе жаңа бұлтартпау шарасы туралы сот, прокуратура немесе сотқа дейінгі терге органы бөлек өтінішпен шыққан жоқ дейді. Дегенмен түрін көрсетуге тыйым салған Қарасай аудандық прокуратурасының прокуроры процесс барысында айыпталушыны кепілмен босатуға немесе үйғамаққа жіберуге негіз жоқ екенін жеткізді. Судан бола установлена мера пресечения содержания под стражей. Қамауға алу туралы бұлтартпау шарасын сот бекіткен болатын. Қазіргі таңда оны өзгертуге негіз жоқ. Ал айыпталушының денсаулығындағы ақауларға келер болсақ, ол қамауда отырған мекемеде арнайы медициналық қызметкерлер бар. Айыпталушымен психолог жұмыс істеп жатыр. Десе де Ермек Марқабаевтың жұбайы қоғамдық қорғаушысы мұнымен келіспейді. Сөзінше денсаулығы күн сайын нашарлап барады. Айта кету керек, Ермек Марқабаевтың 4 баласы бар, оның 3-і кәмелетке толмаған. Я супруга и человек, который каждый день посещает его. Айыпталушыға күнде барам. Оның эмоционалдық күйі өте нашар. Денсаулығы да сыр беріп жатыр. Тергеу изоляторында тиісті күтім көрсетуге мүмкіндік жоқ екені белгілі. Біздің 4 баламызда Алматы қаласында дүниеге келді. Сондықтан жұбайымның мемлекеттен қашатын ойы жоқ. Біз тек оның жағдайын ойлап алаңдаймыз. Сот отырысына Ермек Марқабаевтың жақындарынан бөлек Алтын Орда базарында жұмыс істейтін әріптестері де қолдау көрсетуге келді. Олар бұл істің әділ шешімін тапқанын қалайды. Біз Ермек Марқабаевпен 1997 жылдан бастап жұмыс істеп келе жатырмыз. Сол уақыттан бастап 20 жылдан аса біз о кісіні танимыз. Заңсыз ұсталды. Оған біз сенеміз. Ол өте жақсы адам. Ондай жаңағы наркотические веществамен ұсталды дегенге ешкім сенген жоқ. Дегенмен Қарасай аудандық сотының судьясы қорғаушылардың Марқабаевты үйғамаққа жіберу туралы өтінішін әзірге қанағаттандырмады. Келесі сот отырысы 14 қарашаға белгіленді. Мөлдір Жаққан, Қанат Кезбаев, Астана Таймс, Алматы облысы. Қазақстанда ірі экспорттаушылардың қызметін қадағалау күшейтілмек. Мәжілісте трансферттік баға белгілеу мәселелері бойынша түзетулер енгізуге қатысты заң жобасы таныстырылды. Заң қабылданса бюджетке қосымша салық түспек. Себебі осыған дейін мұнай, метал және басқа да тауарларды шығаратын компаниялар мемлекетке беру керек жарналарды аз төлеу үшін түрлі схемаларды қолданып келген. Енді олар заң бойынша тексеріледі. Айта кетейік, 15 жылдай бұл заңнамаға концептуалды өзгерістер енгізілмеген. Оларды тексеру кезінде анықталған деректерді ескере отырып, тиісті өзгерістерді енгізіп жатырмыз. Бұл заң жобасының нормалар қарапайым адамдарға, шағын және орта бизнеске ешқандай әсер етпейді. Өзгерістер экспортқа бағдарланған алпауыт мекемелерге арналған. Солардың экспортқа шығарған тауарлары бойынша нақты салықты өндіріп алуға бағытталған. Батыс Қазақстан облысында құны 15 миллиард теңгені құрайтын 56 нысан уақытылы тапсырылмаған, яғни өңірдегі әрбір 4-ші құрылыс аяқсыз қалып отыр. Бұл туралы Аманат партиясы жанындағы сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл жөніндегі республикалық кеңесте айтылды. Өңірдегі олқылықтарды зерделеген жиын соңында ісіне салғырт әкімдерге сөгіс берілді. Жергілікті әкімдік дерегінше құрылыстағы майлыжіліктің басы басқа облыстардың компанияларына бұйырған. Олар арзан баға ұсынып тендерді женгенімен техникасы тапшы, жұмысшылары жеткіліксіз. Осылайша аймақтағы әрбір 4-ші нысан уақытылы салынбайды. Бүгінде өңірдегі мердігерлердің 70% басқа облыстың өкілдері. 2022 жылда нысандардың 25% уақытында берілмеген. Жалпы айтқанда басқа облыстарда осындай көрсеткіштер жоқ. Тиісті бақылау жоқ, және сұрау жоқ. Уақытында жасамадыма, бірден сотқа беру керек. Жосықсыз мердігерлер тізіміне бірде бір мердігер кірген жоқ. Яғни, әкімшілік тарапынан тиісті шара қолданбады. Жүгенсіз мердігерді жазалауға әкімдіктің әлі жетпейді. Сотта сайын десе, уақыт ұмытылады. Бірақ мемлекеттік қызметшілердің өздерде заңға бағынбай 186 қылмыстық іс қозғалыпты. Енді мұны партия қатаң қадағалайды. Мемлекеттік органдар коррупцияға қарсы жұмыста формализмге жол бермек керек. Ол жөнінде де нақты өздеріңіз көрдіңіздер тапсырмалар берілді. Осы арадағы партияның осы аппаратының қызметкерлері осыдан 10 күн бұрын осында келіп, мына бүкіл жаңа фактілердің барлығын анықтаған. Олар қай жерде де болса да бұл мәселені бақылауда ұстайтын болады. 390 миллион сұрады. Облыстан бөлінген жоқ ондай ақша. Жыл сайын 6 миллионнан келеді. Ал бұл қалалық полиция бөлімі. Қазақтелеком ғимаратын жалғалған полицейлер пәтер ішінің күнін кешіп отыр. Ғимарат басқанікі болғасын есік терезесіне тор қоя алмайды. Ал алпауыт мекеме нысанды талапқа сай қылу түгілі жөндеуге де асығар емес. Ал жаз айларында кондиционер 5 миллион жұмыс жасамайды. Жерде
адамдар, ауыратын адамдар былайша айтқанда жүрттейді мүмкін. Темір жолдың түйткілі депутаттардың есінде екен. Есігі ашылмайтын ескі вагондар жарты ғасыр бойы жолда жүр. Уақыт орында тұрып қалған сияқты. 90 жылдардың ортасында мен енді Алматы мен Екортада студент болып жүрдім. Дәл сол кездегі көрініс. Қазір бұл вагондардың ешқайсысы мынау Россияның тіпті талаптарына сәйкес келмейді. Біз енді Ресейдің үстінен өтеміз, білесіздер. Сол кезде осы вагондарды өткізген үшін кәдімгідей үлкен-үлкен айыппұлдар салынады. Ал осы вагондарды біз Ресейде есептен шығарылған, енді өзінің мерзімі өткен вагондарды біз қып-қызыл ақшаға сатып алып отырмыз. Депутаттар осы жайттерді зерделеп, арнайы мәселе ғып көтеретін жеткізді. Ал өзіне тиісті салаға салғырт қараған шенеуніктерге сөгіс берілді. Еркін Карин, Алтынбек Қабделов, Астана Таймс, Орал. Құрылыс десе қанымыз басымызға көтерілетін болды. Қарапайым дүниелердің ескерусіз қалатыны таң қалдырады. Мәселен, Ақтөбедегі Тайқазан көшесін көпқабатты үйге құбыр жүргіземіз деп қазған. Бірақ қалыпқа келтіру жұмыстары тұрғындардың көңілінен шықпай отыр. Негізгі қиыршық тасты жұртшылық өздері қаржы жинап төсеткен екен. Қиыршық тас төселген Тайқазан көшесі тамыз айында көпқабатты үйлерге кәріз жүйесі жүргізілетін болып қазылды. Жаяу жүргінші түргілі көліктің өзі батып әрең жүруде. Ертең көктемде бұлдың бәрі ойылып, біздің мына су, мына саз балжық, ақбұлақ жаңағы суымызға қарай кетеді. Міне батпақтан жүре алмай отырмыз, мектепке оқушыларымызды апара алмаймыз. Мынау міне қазір бүгін жаңбыр жоқ. Жаңбыр болса, мына жердің бәрі көлшік болады. Міне соның бәрін қалпына келтірсін. Осы жерге бүткіл көше болып, бәленбай ақшадан жинап, бәріміз шебін салдық. Осы сол шебінің бәрі астында қалды қайтадан. Қазып жаңағы аударып істеген кезде топырақтың бәрі бетіне шықты да, енді тек кішкентай жаңбыр жауса болды, осы жердің бәрі балшық болады. Бізге керек қазір осы балшықты алып, яумаса үсті шебін салып, осы жолымызды дұрыстап берсе болды. Шенеуліктер тұрғын үй кешеніне инженерлік желіні тартқан құрылыс компаниясының барлық рұқсат қағаздары бар екенін айтып отыр. Тіпті бұл компанияға техникалық құжатнамада осы көшелерді қалпына келтіру міндеттелген екен. Қазір таңда тұрғындардан тағы да шағым түсіп жатыр. Салып кеткен жерлер қайтадан түсіп жатыр деп, асатып беріп жатыр деп. Құрылыс компаниясына тапсырма берілді. Осы жақын арада екінші қайтара қиыршық таспен төсеп, алдағы келе жатқан қысқа дейін, аязға дейін барлық төсеп, жолын дұрыстап берсін деген. Алдағы уақытта оңтүстік батыс ауданы көшелеріне тас жол толықтай төселетін болады. Әзірге халықтың күтуден басқа амалы жоқ. Бақыт Қазанғапқызы, Нұркен Жалмұхан, Астана Таймс, Ақтөбеден. Павлодарда жергілікті билік өзен жағасына мектеп салмақ, ол үшін ғасырдан астам тарихы бар кеме жөндеу зауытын құрдымға жібермекші. Жерін тартып алып, зауытты жауып тастамақ ойлары бар, бірақ бұған кәсіпорын басшылығы қарсы. Айтуларынша, еліміздегі ірі жүк кемелерін жөндеу жасайтын зауыт жоқ, ол жабылса су қатынасы мүлдем тоқтап қалмақ. Тараптардың тартысын әріптесім Өзгеріс Қуанар тыңдады. Павлодар кеме жөндеу зауытының тарихы 1911 жылдан басталады. Сол кезден бері кәсіпорын кемелерге қызмет көрсетіп келеді. Көрші Абай облысы мен Ресейдің жүк тасымалдаушы су көліктері осы айлаққа келіп тұрақтайтын болған. Мына ірі жүк тасымалдаушы баржаның салмағы 240 тонна. Егер де зауыт жабылар болса, алып тіркемеге елімізде жөндеу жүргізетін бірде-бір кәсіпорын жоқ. Тек Ресейдің омбы қаласына апаруға болады, бірақ кейінгі кезде ертістің таяздап кетуі бұлардың да жүрісіне кедергі болып тұр. Это невыгодно, государство невыгодно. Бұл мемлекет үшін өте тиімсіз шешім. Біздің жерімізді мемлекет қажеттілік үшін аламыз деп отыр. Онда кәсіпорынды көшіру үшін балама жер берулер керек. Ол құжатта көрсетілмеген және онда жер Ертіс жағасында жоқ. Оның үстіне бұл су қорғау аумағына кіріп тұр. Бұл жерде мектеп салу мүмкін емес, оқушыларға қауіпті. Әкімдік зауыт орналасқан жерді 3 айдың ішінде босатуын талап еткен. Айтуларынша, орнына мектеп салмақ, бірақ қалалық білім беру бөлімі бұдан хабарсыз болып шықты. Қазіргі уақытта нақты қай жерде салыну туралы, мектептің қай жерде салыну туралы ақпарат жоқ. Яғни жобасы да жоқ, әзірге құрастырылмаған. Бірақ мектеп тапшылығы бар. Нақты тоғытерін осы жерде салынады деген әңгіме жоқ та әлі де. Ал мамандар бұл жерге мектеп салуға болмайтынын айтады, себебі аумақ су қорғау аймағына кіреді. Она была и есть рекреационная, она так и осталась. Ол жер бұрыннан аса қорғауды қажет ететін аймаққа жатады. Заңнамада ол жерге күрделі құрылыс жүргізуге болмайды. Саябақ секілді нысандар ғана салуға рұқсат етілген. Әкімдік кеме зауытының жерін әзірге нұсқа ретіне қарап жатқанын айтады. Нақты шешім шығармадық деп отыр.
одна из четырех школ. Мектеп салуға жер іздеп жатырмыз. Аумағы 2 гектарлық 3 учаскені белгіледік. Соның бірі кеме жөндеу зауытының жері. Қазір құрлыс жүргізуге жарамдылығы тексеріліп жатыр. Нақты аламыз деген шешім жоқ. Аумақты босату жөндегі ескерпені ертерек беріп жіберіп біз. Оны мойындаймыз. Қала әкімдігі мектеп салуға 3 бірдей нұсқа қарастырған, бірақ қайсын таңдарын өздері білмей отыр. Өзгеріс Қонар, Арман Екіп, Астана Таймс, Павлодар. Елде донор тапшы. Қазір 4000-ға жуық адам күту парағында тұр. Оның 113-ші бала науқастарға әсіресе бүйрек, жүрек және бауыр керек. Жыл сайын олардың тек 100-ге жуығына ғана операция жасалады. Бұл ең төменгі көрсеткіш дейді дәрігерлер. Салдарынан орган трансплантациясына мұқтаж жандардың 10%-ы кезегі жетпей көз жұмады. Кішкентай Асияға дәрігерлер 2 айлығында бауыр циррозы деген диагноз қойған. Оны емдеу үшін арнайы қор ашылып 40 миллион теңге жиналды. Көптің көмегімен бүлдіршін емделу үшін Түркияға барды. Ондағы дәрігерлер бауыр трансплантациясын жасау туралы шешім қабылдайды. Әкесі мен анасының қан тобы сәйкес келмегеннен кейін өзге донор іздеуге мәжбүр болған. Осы кезде Асияның әкесінің досы өз еркімен бауырын беруге келіседі. Асияның жанында болды дайындыққа дейін. Сондай, Беларстанға үлкен алғысымыз білдіреміз. Әлі күнге дейін ризашылығымыз шексіз. Құдай қаласа, енді Асияны айтамыз ғой. Сен Асияны екеуің бірсіңдер. Асияны сен не бір болып тұрсыңдар ғой қазір деп. Папасы кейде әңгіме қылады. Өзің оқытасың, өзіңнің қызың енді деген сияқты. Өзің сақтады ғой, енді біз өмірге әкелгенмен үлкен тағы екінші рет өмірге келуіне себепкер болған Беларстан. Асияның әкесі Уалихан мен Бегарыстан студенттік шақта танысқан. Қазір отбасылық достарға айналды. 4 айлық бүлдіршінге екінші өмір сыйлаған донордың қазіргі жағдайы жақсы. Тұрақты тексеруден өтеді. Ол бұл қадамға бару үшін көп ойланбағанын айтады. Нәрестенің өмірін сақтап қалуға тамшыдай болсын қол ұшымды созалсам, мен үшін бақыт дейді. Менде әкем, менде балам бар. Сондықтан ешбір ой болмады. Ал одан әргісін дәл отаға баратын күні қорқыныш болды. Себебі негізі ота бізде 17-сі болу керек болған. Оны 10 күнге шегеріп, түнгі сағат бірдей хабарласып, ертең таңғысын ота деген кезде ол маған өте бір басыма жай түскендей күй болды. Ар жағы енді бір жарым екі айдай қиындықтар болды. Жүруде, қозғалуда, енді тағысын тағы бола берді. Әлі де мен белгілі бір шектеулермен енді жүрмін. Қазір Асия секілді кезекте тұрған науқас көп. Оның 3574-і бүйрекке, 178-і бауырға, 16-сы өкпеге және 146-сы жүрекке мұқтаж. Бәрінің тілегі бір. Олар тек донордың тезірек табылғанын қалайды. Әйтпесе бүгін ертең о дүниеге аттануы мүмкін. Күту қағазында тұрған науқастардың саны өте көбейіп баратыр, бірақ мәйіттік донорлардың саны аз, оған қарамастан. Соған байланысты біздің науқастардың көпшілігі не өлім, оларды күтіп отыр, немесе олар өздігінен қаражат табу арқылы шетелдерге барып ағза алмастыру оталарын жасатып келіп жатыр. Дінде донор болуға рұқсат берілген. Қазақстан мұсылмандары діни басқармасы ғұламалар кеңесі арнайы пәтуа да шығарды. Трансплантация жасау, яғни бір адамның кейбір ағзаларын екінші бір адамға ауыстырып, қондыру рұқсат етіледі. Алайда бұл амал адамды қорламайтын дәрежеде және белгілі бір шарттары толық орындалған жағдайда ғана рұқсат. Мамандар донор тапшылығын мәйіт ағзасын алу арқылы азайта аламыз дейді. Бұған дейінгі денсаулық кодексінде қайтыс болған адамның дене мүшесін еш сұраусыз ала беруге болатыны көрсетілген еді. Бірақ қазақы қалыпқа сай дәрігерлер қаза болған адамның туысынан рұқсат сұрап келген. Десе де заңдағы бұл тәртіп қоғамның қарсылығын тудырды. Сондықтан құжаттың жаңа жобасы әзірленді. Аружан Задабек, Бағлан Жанғозин, Астана Таймс. Соңғы уақытта өңірлерде бруцеллез бен ауысыл жұқпалы аурулары жиі тіркеліп жатыр. Бұл ет экспортының төмендеуіне әкеп соғады. Мәжіліс депутаты Нұржан Әшімбетов комитеттің көшпелі отырысында осылай деді. Ол ветеринария қызметінде олқылық көптігін айтты. Жиынға бір топ депутаттар мен министрлік өкілдері қатысты. Олар елордадағы Қазақ агротехникалық зерттеу университетіне барып, саладағы сан түрлі мәселелер бойынша сөз қозғады. Ветеринариялық қызмет басынан бастап, министрліктен бастап, аяғыға дейін соған үлкен өзгерістер енгізуіміз керек. Электронның платформа өте нашар жұмыс істеп отыр. Содан кейін мына вакциналар туралы өте көп мәселелер қозғалады.
кейбір вакциналар жұмыс істемейді. Шетелден көп вакциналар сатып аламыз. Өзімізде шаруан вакциналар неге пайдаланбаймыз? Сондай сұрақ тоғызылып отыр. Вандализмге жол жоқ, дәл осындай ұранмен жастар рухы жастар қанатының мүшелері еліміздің әр өңірінде экологиялық акция өткізуде. Шараға жастар белсенді қатысуда. Алматылықтар жастар рухы жастар қанатының мүшелерімен бірге Аюсай шатқалында тазалық жұмысын жүргізді. Онда жастар демалушыларға елдің тарихи мәдени мұрасын қадірлеу және айналада тазалық пен тәртіпті сақтаудың маңыздылығын жеткізді. Белсенділер халықпен тілдесіп қана қоймай қоқыс жинауға атсалысты. Ұйымдастырушылар экологиялық тәрбие беру табиғатқа деген жанашырлықты насихаттау міндетіміз дейді. Қазақстанның көрнекті саяси орындарын, тарихи орындарын вандализмнен сақтауға, соларды қорғауға негізделген негізгі мақсат болып табылады. Аюсай тарихи мекеніне келіп осы акцияны жалғастырмақпыз. Вандализмнің белгілерін өшіру сонымен қатар осы еліміздің тарихи орындарын қалыптастырып, соны таза сақтау міндетіміз болып табылады. Бұл акцияда шымкенттіктерде құрғарап қалмады. Олар жастар рухы, жастар қанат және жасыл ел еңбек жасақтарымен бірге вандализмге қарсы тазалық жұмыстарын жүргізді. 200-ден астам жас бұл жолы Абай саябағында даңқ мемориалын тазылады. Мұнда оңтүстіктен соғысқа аттанған 140 мыңдай жауынгердің есімі тасқа қашалған. Тақтайшылардың шаңын сүртіп, мәңгілік алау айналасын қоқысын жинады. Бұл акцияның мақсаты қаламыздағы, өзіміздің осы Қазақстандағы мәдени, тарихи ескерткіштерімізді және табиғатымызды аялау болып табылады. Және де осы тарихи орындарымызды аялауды барша республика халқына үндеу, оны жариялау, және де осы бойынша бір тәрбие, бір қалыптастыру болып табылады жастар арасында. Акцияда белсенділер еліміз бойынша ескерткіштерді онымен іргелес аумақты тазартып, ретке келтірмек. Жастар осы іспен қатар туған өлкенің тарихын, дәстүріміз бен әдет ғұрыптарымыз зерделеуге мүмкіндік алады. Акция барлығы өңірде жалғасады. Дәрбек Бақытбек, Астана Таймс. Біз әртүрлі болғанмен отанымыз ортақ, осындай ұранмен қоғамның бірлігін сақтауды насихаттайтын бірге ақпараттық науқаны басталды. Акция аясында бірнеше ұлт пен ұлыс өкілдері бейнеленген анимациялық видеороликтер, ұшақтар мен пойыздарда, қоғамдық көліктерде көрсетіліп, халыққа ақпараттық түсіндірме жұмыстары жүргізіледі. Бұл халықтар арасындағы достықты нығайтады, дейді ұйымдастырушылар. Соңғы болып жатқан геосаяси ахуалдар бар, соның алдын алу үшін және де халықтар достастығының алдын алу үшін сонымен қатар этносаралық өшпенділік тілін болдырмау мақсатында жасалып жатқан акция. Бірге акциясы жалпы Қазақстанның барлық аумақтарында болады деп жоспарлап отырмыз. Елімізде алғаш рет жасанды интеллект және информатика мектебі ашылды. Ол Қорқыт Ата атындағы Қызылорда университетінің базасында кафедра негізінде құрылды. Онда Кореяның Сеул ұлттық ғылым және технологиялар университетіне мамандар келіп, студенттерге білім беретін болады. Бұл мемлекет басшысының жолдауда жүктеген тапсырмасын жүзеге асыру мақсатында қолға алынды. Болашақта осы 7 жылдық бағдарламаның енді соңына таман қолданбалы ғылыми зерттеулер де осы жақта жасалатын болады. Тек қана оқыту емес, енді мектептің филиалы аяққа тұрғаннан кейін қолданбалы зерттеулерге де көшеді. Президентіміздің нақты тапсырмасы бар, кемінде 3 жоғары оқу орнының негізінде жасанды интеллект саласына кадр даярлау және қолданбалы зерттеулер жүргізу. Әлемде алдағы бірнеше жылда осы салаға 1 триллион доллардан астам инвестиция салынады деген болжам бар. Яғни болашақта бұл мамандарға сұраныс артады. Университетте жылына 150-200 шәкірт білім алмақ. Олар тілдік даярлау курстарынан өтіп, IT технологиялардың қыр-сырын меңгереді. Алдағы уақытта осы мектеп аясында әртүрлі уақытта 4 факультет ашылады. Онда білім алып шыққан студенттердің білікті маман болуына біз барымызды саламыз. Болашақта шәкірттеріміз аймақтың IT саласын дамытуға үлес қосады деген ойдамын. Басты мақсат оқу орындары арасындағы байланысты дамыту және нығайту. Алматы облысында 50-ге жуық отбасы Алатау жастары бағдарламасы арқылы баспаналы болды. Осыған орай өңірде алғаш рет ауқымда отбасы фест мерекелік іс-шарасы өтті. Концерттік бағдарлама отбасы банк және өзге де мердігерлердің қолдауымен ұйымдастырылды. Алатау жастары былтыр іске қосылған жас мамандарға арналған бағдарлама. Биыл бұл жобаның алғашқы салымшылары баспаналы болды. Шара барысында жастарға салтанатты түрде кілт табысталды. Мен 3 жыл бойы ақша жинадым шотқа, депозитқа. Сол жинап, сол жинаған ақша қосып, және мемлекеттің бағдарлама бойынша берген ақшасы бар. Сонымен 50 болдық, Аллаға шүкір. Біздің бірінші баспанамыз. Ең бірінші біздің мемлекетімізге, екіншіден осы отбасы банкінің қызметкерлеріне осындай мүмкіндік беріп жатқанына үлкен алғысымды білдіремін. Алатау жастары барлық өңірлер бойынша жастарға баспана алуға жәрдемдесетін жаңа жоба. Биыл Алматы облысында бағдарлама бойынша 50-ге жуық отбасыға үй берілді.
Бүгінгі біздің іс-шара, өзіңіз білетінде, 31 қазан күні халықаралық жинақтау күні болады. Соған қарай жергілікті органдармен, әкімшілікпен келісімге отырған жергілікті бағдарлама облыс бойынша жас мамандарға льготтық пайызбен несие беру жөнінде. Бастапқы жарна бұл жерде 10%. Іс-шараның екінші бөлігі мерекелік концертке ұласты. Қонаев қаласының тұрғындары мен қонақтары үшін еліміздің танымал жұлдыздары өнер көрсетті. Отбасы фестің мақсаты жастарды жігерлендіріп, отбасылық құндылықты дәріптеу деп бөлісті ұйымдастырушылар. Осы бір игі шараның мәні де мағынасы да үлкен зор. Ең басы үшін менде отан отбасыдан басталады дейді. Отбасыдағы береке, отбасыдағы құндылық, отбасының бір шайқалмайтын шаңырақтың пайда болуы, ол осы бір ауызбірлік, өзінің жеріне деген осындай бір-біріне деген құрметтің негізінде туындайды. Алатау жастары бағдарламасы келесі жылда жалғасын тауып, жастардың баспаналы болуына септеспек. Әйгерім Пернебек, Қанат Кегізбаев, Астана Таймс, Алматы облысынан. Кеше аспан ерекше түске боялды. Табиғи құбылысты бірнеше облыс тұрғындары байқаған. Әдетте Лапландияда ғана көрінетін полярлық сәулелерді жұртшылық смартфонға түсіріп, әлеуметтік желіде жариялады. Ерекше құбылысты тек қазақстандықтар ғана емес, Ресей мен Белоруссия тұрғындары да тамашалаған. Қозыбаев университетінің астрономы Андрей Солодовников мұны магниттік дауылмен байланыстырады. Облаков солнечного ветра. Қазір күннің көзі өте белсенді. Күннің температурасы әдетте 1-1,5 миллион градус, бірақ кейбір аумақтары 3-4 миллион градусқа жетеді. Бұл жерлерден жан-жаққа протондар шашырап жатыр. Сол протондар бізге жетіп, солтүстік шығылас сияқты табиғи құбылыстар тудырады. Соңғы рет мұндай құбылыс солтүстік Қазақстанда 2016 жылы болды. Астана Таймс әрмен қарай орыс тілінде жалғасады. Аман, сау болыңыздар.